Yeah. Сәлем, достар! Дәл қазір менің қолымда Семей қаласының мәслихатының су жаңа депутаттарының суреті қолымда. Қазір Семей жұртшылығы бұл кісілерді қаншалықты таниды екен, біледі екен, бірге білеміз. Таныс болыңыз, бұл Семей қаласының мәслихатының су жаңа депутаттары. Танымаймын ешқайсысын. Жоқ, танымаймын. Жоқ, танымайды екенмін. Ешқайсысын танымайсыз ба? Бұл Семей қаласының мәслихатының депутаттары. Семейге қарау керек қой, одан басқа неменеге қарау керек? Жоқ, танымайды екенмін. Семейдің жолымен кішкене освещенияларын салса, дұрыс болады да. Өзім Алматыдан келгенмін. Мына кісілерді танисыз ба? Танымаймын ешқайсысын. Мостта, старый мост бар ғой, сол трасса жасау керек. Бұл кісілер Семей қаласының мәслихатының депутаттары. Жақсы, рахмет сізге. Жеке жеке аты жөнімен айтсаңыз, тіпті жақсы болатын еді. Бұл біздің халықтың сайлап алған адамдары деп айтқыңыз келеді ғой, осы Семей тұрғындарының.